Мен сіздер жақ жүре алмаймын ғой. Мына жерге келеміз. Бүйтіп айналамыз. Или ана мына жоқ, мына стойканы ұстап бүйтіп, әйтеуір мына жерге шпагатқа отырып, артқа қарай сәтіп, білмеймін әйтеуір. Үстіңіздегі көйлекті көрсетулеріңіз керек. Ә? Дайынсыздар ғой, ә? Олай болса, жүгіртіп қойдыңдар ау. Есіміңіз кім еді? Ақмаржан. Үстіңіздегі көйлек 10 мың теңге, ә? Олай болса, Ақмаржан 10 мың теңгелік көйлек кетті. Жоқ деме көріктім, сүйіктім десем, қасыма келші, жаным ау десем, сүйіктім десем. Рахмет, Пока бірінші орын. Пока бірінші орын. Сіздің Шапағат, ә? Сіздің біліп алдым, Шапағат дегенде. Үстіңізде көйлек 20 мың, ә? Олай болса, Шапағат 20 мың теңгелік көйлек кетті. Жылтыр көйлек, жарасып үстің құдаша мұшти жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі билеп. Әңгіме салсам өйдеп бүйдеп маған сөйле. Жылтыр көйлек. Өлә, рахмет. Тоқтатпаса ары сыртқа қарай кетіп баратсыз ғой мына жерде. Есіміңіз кім еді? Ажар, ә? Үстіңізде көйлек 15 мың теңге, ә? Ажар 15 мың теңгелік көйлек кетті ал. Аружан? Аружан ба? Мына үш қыз көрдіңіз ғой, мына шашып алды мына жер. Пока не қылып тұр. Сіз негізі мықтысыз, мен сеніп тұрмын мен. Барасыз, әдемі болып келесіз. Ажар, ә? Түх, бір сонда да бір жүр. 15 мың теңгелік көйлек кетті ал. Жарасып үстің құдаша мұшти жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі билеп. Әңгіме салсам өйдеп бүйдеп маған дейді. Ой, рахмет, рахмет. Киіңдер қыздар, мына жерге киіңдер, енді мына жерге киіңдер. Мына жерде жігіттер, қыздар, ата-аналар айқайлап кімнің бірінші орын екенін анықтаймыз. Мына жерде менің миым ашып қалды қазір, сен мыналарға қарап. Пока бірінші орын. Шапағатқа. Ажарға. Аружан? Аружанға. Шапағат қап тұр да ше. Сіздер ренжімеңіздер. Иә. Сіздерге өз атынан сәлем. Бір-бірден. Қимай қалады екенсің мынандай. Ағай әні. Не деген керемет ағай, шоколад беріп бәріне, молодец. Бүйтеміз енді. Ойынды былай жалғастырамыз. Бүгінгі кештегі ең әдемі көйлектің иегері сіз. Енді бүгінгі кештегі ең әдемі прическамен келген қыз. Кім? Гүлназ. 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 Ой, ой, ой. Ең әдемі шаш үлгісі. Бүгінгі кешке негізі 5 мың теңгеден ақша жинағансыздар. Мына қыз барғанда 15 мың теңге істеп келген шашын. Не болды мысалы? Бүйтейік. Енді сізге бүгінгі кештегі ең әдемі туфли киіп келген қыз кім? Аяла. Аяла. Киіңіз, Аяла.